Әбсәләм Омаров. Жолбарыс соққан жақсы ол, орындайтын Серік жақсы ол. Қармақшының топырағы киелей, табаныңа майдай жұмсақ тиеді. Алып тұлға кетелердің мекені, сыртқы дұшпан шұлғып басын еді. Тау тұлғалар туған кілең алыптар, жаны жайсаң жосалы да халық бар. Көргін келсе қасақтардың ұрпағын, қорқыт жатқан жыр мекенге алып бар, алып бар. Ерекше майда қоңыр самал желі, көк шалғын жері шүйгін қырмен белі. Ну орман қамыстары қарағайдай, сыр бойын мекен еткен кетейелі. Майлөзек асау тайдай жатырағы, бүкіл ел күн көреді малын бағып. Жолбарыс қасқыр бар қалың іші, күн кешті түніменен шырақ жағып. Ал күндіз мал жаяды, қиқу салып, жігіттер ылғи мықты қару алып. Бұл маңай ит құсы көп, қыс айында бір бас мал көзден таса жүрмес қалып. Кетеді жазда алып, малды қырға, келеді қара күзде қайта сырға. Өнерпаз шеттерінен шаруалар бөлейді сырдың бойын әнмен жырға. Қысқатты қары қалың, қара дауыл, мал жайын ойласады қара шауыл. Кезекпен көзілмейді түніменен, өтеді қиындықпен күндер ауыр. Төрт түлік малы сайлы, сырдың бойы таланды, ну ішінде жылқы қойы. Қалыңды мекендеген жолбарыс бар, жымысқы малды аңдып арам ойы. Қамығып қалың елден маза кеткен, уайым жеп шермендей боп қайғы шеккен. Текейдің күш қайраты дарығандай шығыпты үш азамат ақ көбектен. Қаперсіз мазалаған ойды қырды, дажалды өлтіруге мойын бұрды. Жақсығұл Байжан Төлес айла қылып, жолына аюанның қақпан құрды. Жортады тыным таппай түніменен, қорқытар күжілдеген үнімменен. Аңшыларын уқалыңнан сүрлеу тапты, жер іздеп бір оңтайды күніменен, күніменен. Ызғарлы қалың қары суық ақпан, жабылып қопаменен жатыр қақпан. Өте көп аңшылықтың қырмен сыры, алады ойлағанын жолын тапқан. Қақпан жоқ кеше кешке құрған жерде, кіргенде ізім қайым қара жерге. Салмақты сүйретпеде қара темір, ізге су қиын болмат жігіттерге, жігіттерге. Ол жаны аламыз деп енді қалай, ізімен келе жатыр алға қарай. Мақсатын алға қойған орындайтын, кетенің қайсары туған ұрпақтар ай, ұрпақтар ай. Жүріпті бір талай жер қашуменен, аузынан ақ көбігін шашуменен.
аяғын қақпан қысқан зарғақ сатып, қарайды аңшыларға ашуменен, ашуменен. Кетенің үшеуде қаранар, бір Алла өзі демеп болсын жары. Алапат жолбарысқа қарсы тұрар, қаруы қолдарында шоқпарлары. Ұрмақ боп ту сыртынан төлес келді, булығып ашуына жатқан шерді. Атылды жалт бұрылып жан екпінмен, қуырды қаһарланып аспан жеріне, аспан жеріне. Әуелде аңтарылып қалды сасып, жолбарыс атылды да алды басып. Соғалмай жолбарыстың қалдастында, жыртқыштың адамзаттан айла сасып. Астында жолбарыстың төлес қалды, белгісіз не болары жұмбақ алды. Көрмеген мұндай қорлық туа бітті, жолбарыс ызаланып тырнақ салды, тырнақ салды. Шоқпарын оңтайланып, қолын алып, Байжан кеп көк желкеден қалды салып. Құлаштап ұрғанында мыңқ етпеді, Байжан түр жаратқанға қайран қалып. Әлгетте қуат қашып, нардай ерден қозғалмай екі аяға қара жерден. Берілмей төлеш жатыр жолбарысқа, Байжанда күш атасын сонда көрген. Білдірді шарасыздық амал жоқты, басқандай табанына қызыл шоқты. Салмақты қарай емен шоқпарымен, жақсы құл қақмаңдайдан тура соқты. Болғандай қара түнек жердің үсті, жолбарыстан тәсілім сылық түсті. Астынан жолбарыстың төлес талды, көрсетті аға іні қайрат күшті. Қимылсыз демсіз жатыр, амал құрып, жан жаққа қарай алмай мойын бұрып. Қайраты жақсы құлдың болды басым, өлтірді қақмаңдайдан бірақ ұрып. Сескенбей малға тиіп, мазалады, қорасын талай жанның тазалады. Қанығып шектен шыққан айуанның жақсы құл бірақ ұрып жазалады. Айласы қайратына сеніп бекем, қорықпай қалың ұлды қылған мекен. Жақсы құл Байжан төлес опат қылған, Тұранның жолбарысы болған екен. Сейіліп қауіп қатер артта қалды, терісін жолбарыстың реп алды. Жолбарыс соқты деген кейінгеге, тарих боп жақсы құлдың аты қалды. Жолбарыс адал жиған малды жеді, сол үшін халық қарғап өлсін деді. Естіген үлкендерден әңгімені, ойымда жырғып айту жүрген еді. Көненің өткен бұл сөз талқысынан, кеудемде көмбе болса барды сұнам. Жырыма өзек болған әңгімені, естібем Буранбайдың талпысынан. Бабалар отанының тасқамалы, еңбегі елге еткен асқаралы.
ерлігін өлең қылған бабалардың кетенің қара базар. Әбсәләм ей